YouTube каналыма қош келдіңіздер! Сіздерге бүгін құрамы үш қана заттан тұратын өте дәмді тирамису тортын дайындап көрсететін боламын. Ол үшін бізге осы арнайы тирамисудың печеньесі савоярди қажет. Бұл кез келген дүкенде сатылады. Крем чиз бен осындай крем және кофе қажет болады. Кофені суға араластырамыз. Барлығының мөлшерін видеоның астында қалдыратын боламын. Араласқаннан кейін түйіршік қалған жоқ па, тексеріп аламыз. Одан кейін кольцода тортымызды жинайтын боламыз. Ең алдымен кремімізді жиектеп шығамыз, оған печеньелерімізді тізетін боламыз. Печеньелерді дәл осындай қылып барлығын түзу етіп тізіп шығасыз және астына печеньелерді тіземіз. Ол үшін оны бір кофеге малып алып, осылай қойып шығамыз. Осылай кезектестіріп барлығын қойып шығамыз. Ашық бөліктеріне печенье сындырып салып жіберсеңіздер де болады. Одан кейін сливкимен жасалған креміміз. Бұл кез келген торттың дәмін ашатын өте жақсы кремдердің бірі. Сливки, сахарный пудра және творожный сыр, осы үшеуінен жасалған крем менде. Осылай барлығын құйып, қасықпен тегістейміз және келесі бөлігінде дәл солай печеньелерімізді кофеге малып отырып жинап шығатын боламыз. Барлығын жинап болғаннан кейін оның бетінде кремді қалдырамыз және какаоны осылай ситодан өткізіп себеміз. Бұл әдемілік үшін. Және холодильникте 2 сағаттай ұстаймыз. Әбден бір біріне сіңіп, тортымыз болды ау деген уақытта холодильниктен шығарамыз. Кольцосынан асықпай, әдемілеп отырып шешеміз. Печеньелеріміз қозғалып кетпеу керек. Ақырын осылай аласыздар. Кольцодан шешіп болғаннан кейін жан жағын бір тегістеп жіберіңіздер және әдемілік үшін осылай лента байлап, бірден пайдалана берсеңіздер болады. Продажаға болсын, өздеріңізге болсын, бұл өте әдемі көрінеді. Дәмі де ерекше торттардың бірі. Енді бізде қазір кескен кездегі түрін көрсетемін. Кескен кезде өте жұмсақ, крем мен печенье бір-біріне сіңіп, бір ерекше дәм береді. Кофенің дәмі бұл жерде басқаша шығады. Міне, көріп тұрғандарыңыздай, тез және оңай кесіледі. Міне, ортасы осылай өте дәмді. Сіздер де жасап көріңіздер. Бар жоғы үш қана заттан тұрады. Ұнаса, лайк басып өтіңіздер.